Петропавл қалалық соты солтүстік Қазақстан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің бастығы Әділет Мұстафиновке қатысты үкім шығарды. Ол делдал арқылы облыстағы қылмыстық атқару жүйесі мекемелеріне ұн жеткізу қызметінде мемлекеттік сатып алу шартын жасауға жәрдемдескені үшін кәсіпкерден 1 миллион теңге пара алу бойынша кінәлі деп танылды. Сот үкімі бойынша Мұстафинов енді өмір бақи мемлекеттік қызметте жұмыс істей алмайды. Ол 30 миллион теңге мөлшерінде, ал пара беруші мен делдал тиісінше 20 миллион және 10 миллион теңге көлемінде айыппұл арқалады. Үкім әлі заңды күшіне енген жоқ. Бұдан басқа, енгізілген ұсынымның нәтижелері бойынша ішкі істер министрінің бұйрығымен тиісті ведомстволық бақылаудың және профилактикалық жұмыстың болмау үшін қылмыстық атқару жүйесі комитетінің басшылығы тәртіптік жауаптылыққа тартылды. Атап айтқанда, комитет төрағасы әділет полковнигі Жәнібековке сөгіс, оның орынбасары әділет генерал-майоры Аюбаевқа өзіндік қауіпсіздік кадрлық жұмыс және тылдық қамтамасыз ету басқармаларының бастықтарына қатаң сөгіс жарияланды.